Kazakstan, ғажайып табиғаты, тағылымы терең тарихы, ғасыр көшін жалғаған бай мәдениеті бар байтақ өлке. Бұл қойнауына сан алуан табиғат байлығын сыйдырған Қазақтың дархан даласы. Ал ең бастысы, Қазақстанның қымбат қазынасы халқы. Менің ауданым еліміздің аулаймағы туралы бірегей жоба. Дәлірек айтқанда, ауылдағы ағайынның бүгінгі тынысынан сыр шертеді. Олар күн сайын өзі өскен өңірін гүлдендіруге, түрлендіруге үлес қосып жүрген жандар. Ендеше Жібек жол арнасында менің ауданым. Президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2022 жылғы халыққа жолдауынан кейін Қазақстанда 3 облыс құрылды. Соның бірі Абай облысы. Жаңадан құрылған облыс құрамына Абай, Аягөз, Ақсуат, Бесқарағай, Барадулиха, Жарма, Көкпекті, Ұржар аудандары өтті. Осы 8 ауданның көш басында тұрған Абай ауданының келбеті бүгінгі бағдарламаға арқау болмақ. Сонымен менің ауданым Абай жерінде. Осы бір қасиетті дала ұлы ақын Абайдың өмір жолымен, шығармашылығымен тығыз байланысты. Мұнда ойшылдың және Мұхтар Әуезовтің тарихи өлкетану мұражайлары бар. Абайдың әжесі Зере, анасы Ұлжан, жұбайлары Ділда мен Айгерімге балаларына ескерткіш мазарлар орнатылған. Еңлік кебек кесенесі де осында. Қазақ руханиятының отаны аталған өлкеде мақтанышпен айтатын, көрсететін құнды дүниелер аз емес. Ауданда кәсіп ашып, берекелі іспен айналысып жүрген еңбекқор жандар аз емес. Абай ауданында негізінен мал шаруашылығын дамыту жолға қойылған. 2000-ға жуық тұрғыны бар Көкпай елді мекенінде шаруалар мал өсірумен айналысады. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы мал ғана емес, техника сатып алып жатқан тұрғындар да бар. Аты жөнім Қанатбек Қуат Қанатбекұлы, 1988 жылы Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданы Көкпай ауылында дүниеге келгем. Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университетінің мал дәрігерлік мамандығын бітіріп, осында осы Абай ауданы Көкпай ауылына келіп шаруа қожалығын ашып жұмыс істеп жатырмыз. Шаруа қожалығын 2005 жылдан бастап жүргізіп келе жатырмыз. Шаруа қожалықта мүйіздері қара малын, қой малын және жылқы малын өсірудеміз. Және жаз мезгілінде шөп шауымен айналысамыз. Қыста отын су тасу, көмір тасу мен жұмыскерлердің бәрі тұрақты осы шаруа қожалығында істейді. Тракторист атап айтсақ, жүргізуші, қойшы, сиыршы, жылқышы, бәрі ауылдың тұрғындары, жұмыс істейтіндер, Көкпай ауылдың тұрғындары. Мал өсірсең шаруашылығың өркендей, халыққа пайдаң тиет дейді қожалық иесі. Осы шаруаның тізгінін ұстаған әкесі 45 жыл жүргізуші болған. Шөп тасудан ауыл, аудан, тіпті облыс чемпионы атанғанын да айтып өтті. 2004 жылы әкем осы қазіргі Көкпай ауылына қарасты жерден мемлекеттен жалға жер алып осы қожалықты тұрғызып басын бастаған. 2010-нан бастап университет бітіргеннен бастап өзім ары қарай жалғастырудамын. Және мемлекеттік бағдарламаларды әртүрлі бағдарламаларды пайдаланып және сыбаға бағдарламасына несие алып асыл тұқымды малдар сатып алдық. Және әртүрлі ауыл шаруашылығына қажетті техникалар сатып алдық. Атап айтсақ, трактор, шөп шабатын, шабын техникаларын, және рулоновый пресс дейді, соны сатып алдық. Және мемлекеттің бағдарламасы аясында. Әртүрлі жұмыспен қамтып, жұмыс істеп, ауылымызды дамытып жатырмыз. Және әртүрлі шараларға қалыс қалмай демеушілік жасаймыз. Жағдай төмен отбасыларға қаржылай материалдық көмек көрсетудеміз. Қалалық жерге кетіп қалмай, енді осы ата кәсібіміз мал шаруашылығы ғой, соны біраз дамытып өркендетіп өсіріп, және бір жағынан өз мамандығым бойынша және мал шаруашылығы, мал дәрігерлік болғандықтан енді осы ауылда қалып, осы ауылдың біраз тұрмыс тіршілігіне араласып, және экономикалық жағын көтеріп, ауылдың тіршілігін көтеріп үлес қоссам деген ойда жұмыс жасап жатырмын ауылда қалып. Енді болашақта да жаңағы шаруашылығымызды үлкейтеміз деген ойдамыз. Қазақстанның енді көп бөлігінде енді ауыл шаруашылығы дамыған ғой. Негізгі ата кәсібіміз мал шаруашылығы болғаннан кейін қазақтардың сонымен айналысып енді ата кәсібімізді дөңгелетіп жатырмыз. Мамандықты да жалпы енді бала кезімізден ауылда өскендіктен енді малға тақау
тақау болғандықтан енді осыны үйгардым дұрыс деп шешім шығарып, осы мал кәсібін, мал шаруашылығын дұрыс деп ойлап, осыған бел буып, осымен айналысып жүрмін мал шаруашылығын. Ұлы Абайдың жыры қалған ұлы дала ғасыр көшін өлеңмен жалғап келеді. Руханияттың отаны аталған мекенде поэзияның туы қашанда биік. Талай саңлақтар шыққан өлкеде қалам ұстаған жас буын өсіп келеді. Ендеше осы өңірдің мақтанышы ақын Нұржан Байтусовпен таныс болыңыздар. Ол Нұр сұлуы өлеңдер жинағының авторы, республикалық жыр мүшәйраларының жүлдегері және Қазақстан журналистер одағының мүшесі. Қоғамдағы әр жаңалыққа азамат ретінде үн қосып, ақын ретінде қалам тербейді. Байтөс Нұржан Мезіханұлы, осы Абай облысы, Абай ауданының тумасы, туып өскен жерім осы жер. Осы жерде білім алдық, Қаралы гимназиясы деген білім ошағы бар. Сол жерде Ақсұңқар ақындар сыныбы деген болды. 1999 жылдан бастап жетекшіміз қазір құрмет орденінің иегері, Алаш әдеби сыйлығының иегері Төлеген Жанғалиевтен білім алдық. Ол Ақсұңқар ақындар мектебі осы өңірдегі мына Абайдың қалыптасып кеткен ақындық мектебінің қазіргі замандағы жалғасы сияқты. Енді ерте жастан оқығандықтан болар, дәл сол өнер біздің бағытымызды да айқындап берді. Негізі арманымызда талай салалар болған, мына әсіресе финанс саласында жұмыс істейміз ба деген бір ойларымыз болған. Бірақ мектеп бітіргеннен кейін осы қазақ тілі әдебиеті мамандығы бойынша ары қарай жаңағы білімімізді жалғастырдық. Бітіріп келгеннен кейін осы өңірде Абай елі деген аудандық газет бар. Сол газеттен еңбек жолын бастадым. Айтып тұрғандай, өмірімнің өзі сол Абаймен байланысты болды. Газетті 5 жыл қатарынан басқардым. Осында бас редактор болдым. Одан кейін осы Ахмет Байтұрсынұлы айтатын Қазақтың бас ақыны сол Абайдың өзі жатқан жерінде Жидебайдағы музейдің басшысы болып 5 жыл қатарынан жұмыс істедім. Кеткім де келмейді ауылдан. Өйткені бұл ауыл біздің өнердің ортасы, Абайдан алшақтаған келмейді екен. Басқа сала болса мүмкін барар ма едік. Дегенмен қазір екі қадам аттап кетсек, мысалы үшін елордасына барсақ, оңтүстік астаналарымызға барсақ, жаңағы ауылымызды сағынып қайтадан ошаққа қайтқымыз келіп тұрады. Сондай әдетіміз бар. Ақындық саласы енді бұл расында да мен өмірім деп бағалаймын. Өйткені мектеп қабырғасында жүрген кезден Қазақтың қараөлең патшайымы Фариза Оңғарсынова ақын анамыздан бата алған болатын. Дәл сол жылдары республикалық конкурстарға қатыса бастадық. Бертін келе қатысқан конкурстарымызда тегін 2015 жылы Алтын қалам әдеби сыйлығын иегері атанды. Аңсар шығармашыл жастар сыйлығының лауреаты. 2022 жылы Алтын тобылғы әдеби сыйлығының поэзия аталымы бойынша лауреаты атанды. Қазіргі уақытта жарық көрген Нұр сұлуы деген бір жинағым бар. Екі бөлімнен тұрады. Өз өлеңдерімен өзінің толғау дастандарды қосып сол жинаққа шығарған болатынбыз. Глобусқа жазылмаған атауы меридиан сызығы да өтпейтін жер кіндігін жайлап ауыл жатады түтінімен тіршілігі көктейтін тауларымда картада жоқ қайда екен таңырқама іздесең де таппайсың тарғыл сілем шыңғыстау бұл бай мекен бура мінез бұлттар ғана аттайтын оттай ыстық топырағы тоңғатпас омыраулап жарысатын сағымы жарғабақтан билеп түсіп жарғақтас тұмса бұлақ уызына жарыды бала шақпақ бақанас пен байқошқар көкен бойы қара бұлақ көл қайнар жайлау емей бұлар қандай аймақтар қанбай қалсаң тұмасына қанбай қал тұна қалған сиқыры бар тыныштық қажып жолдан келдім саған ауылым қараңызшы қандай шіркін ыбыстық қараш үйдің сығырайған жарығы Ауылды дамыту қазір біздің өңірде ең негізгі бағыттың бірі туризм болып тұр. Ауылдағы мына туристік кластерді дамыту. Біздің өңірде
мына сакралды, касиетти, кастерли мекендер өтө көп. Айтар болсақ, мына Абай жолунун роман эпопеясынын ичинин өзүндө айтылатын талай жерлер биздин өңүрдө Коңурау өңүрү, мисалы үчүн, өңүр астындагы көл. Сондай ак элдин каймана казак издеп келетин Абай менен Шакаримибиз өзүбүздө жатыр. Одан өзгө табигат көрүнүштөрү, мына кең жайлууларыбыз енді текті бабаларымыз тектен-текке бұл жерді қорғамаған. Дәл осы жерде Шаған шайқасы, қала берді Аягөз шайқасы өткен жерлер. Шыңғыс таудың қасиеттілігі сонда бұл жерде біз туристік кластерді дамытсақ ары қарай, жас буын ретінде жаңаша көзқарасты қалыптырсақ деген сондай ойымыз, мақсатымыз бар. Абай атындағы мамандандырылған мектеп-гимназия-интернаты аудандағы іргелі білім шаңырағы. Мұнда жоғары санатты ұстаздар еңбек етеді. Сапалы білім, тәлімі мол тәрбие мектептің басты қазығы. Осы жолда мұғалімдердің еңбегі зор. Бұл сапарда ұлағатты жандармен де танысты. Жақсыны көрмек үшін, білмек үшін. Ендеше химия пәнінің мұғалімі, республикалық жыл педагогы байқауының жеңімпазы Айдос Сайлаубеков біздің тағы бір кейіпкеріміз. Мен Сайлаубеков Айдос Жасланұлы, Абай ауданы Қарау ауылында дүниеге келдім. Абай атындағы мамандандырылған мектеп-гимназия-интернатында химия пәнінің мұғалімімін. Еңбек өтілім 6 жыл. Жасым 29-да. Мен үшін не себепті мұғалім мамандығын таңдадым? Себебі мұғалім мамандығын кішкентай кезімнен бастап армандадым. Нақты 11 сыныпта химия-биология таңдаған кезде нақты осы мамандыққа барам деп ойладым. Сол мақсатты қойдым, сол мақсатыма жеттім. Қазіргі таңда мұғалім болу өте қызықты мамандықтардың бірі деп те айта аламын. Себебі қазір жай ғана сабақ бермей, сен күнде әр сабағыңды дәстүрлі түрде емес, әртүрлі форматта жаңағы смарт мұғалім болуың керексің ғой. Себебі тек қана бір әдіс тәсілді ғана бірнеше сабаққа қолданбай, күнделікті тыңғылықты дайындалып, сабағыңды түрлендіріп өткізуің керексің. Формуласын айтып беріңдерші ненің? Заряд нейтрон табу үшін қандай формула бар? Осы сұрақты бәрі қояды. Неге ауыл деп? Себебі біз жастар, жас маман болып келген кезде біз қалалық жерде Өскемен қаласында оқыдым. Сол кезде 4-ші курста ой түйдім. Мен дипломмен ауылға бағдарламасы шыққан кездері болатын сол жылдар. Сол кезде осы дипломмен ауылға бағдарламасы бойынша ауылға барам, өзімнің туған жерім, өзім оқыған білімдеріме сусындатқан мектепте неге істемеске деген ой туындады. Содан кейін мен осы диплом қалай дипломымды алдым, қолыма жоғары оқу орнының дипломын жедел осы ауылға жеттім, өзімнің туған ауылыма. Себебі туған ауылымды мен гүлдендірмегенде баста кім гүлдендіреді деп ойлаймын. Себебі қазіргі таңда жастар барлығы қалаға қашамыз ғой, қалаға қарай ауылды гүлдендіру ол жастардың қолында деп ойлаймын. Біздің мектебіміз ол ескі тамнан бастау алған, ұлы Абай Құнанбайұлы осы жерден білім алған. Сондықтан да біздің мектепте қазір көбінесе жастар істейді, өзім шамалас жастар. Әрине патриотизм деп ойлаймын. Қазіргі әрбір тұлға ол патриоттық сезімге не болу керек қой, андай берік болу керек. Ол өзінің туған жерін көрсетпеген кезде басқа сырттан келген адам оны көрсетпейді ғой. Сондықтан да өз елінің, өз ауылының патриоты болу керек деп ойлаймын. Сондықтан да мен жүргенім осы ауылда. Сол ғой деймін, мысалы мен бакалавр бітіргеннен кейін де магистратураны оқып, қазіргі таңда педагогика ғылымдарының магистрімін. Болашақта міне докторантураға дайындалып жатырмын, соған түсем. Сол докторантура бітіргеннің өзінде де мен ауылдан кеткім келмейді. Себебі ауылды, өзім туған жерімді өзім гүлдендіруім керек. Балалар мен жасөспірімдер спорттың өздері қалаған түріне қатысып, аудан намысын қорғап жүр. Балуандар мен боксшы, таеквондошылар мен және волейболшылар, баскетбол, тоғыз құмалақ ойынның спортшылары қашанда жеңіс тұғырынан көрініп жүр. Аты жөнім Құмар Сұңғат Қымбатұлы, 1997 жылы Абай ауданы Қарау ауылында дүниеге келдім. Өзім қазақ күресімен айналсам, осы 2011 жылдан бері мен сол аралықта осы спорт бөліміне келіп түстім, тәлім тәрбие алдым. Қазақ күресіне мен әкем айналысқан, әкемнің ағалары айналысқан, інілері айналысқан, қысқадан нұсқа қанда бар нәрсе ғой. Бапкермін, оқу 2018-де бітірдік. Содан бапкерлікті де спортты да бірге алып жүрміз. Өзіміздің
айналысып жүргеніміз енді 10 жыл болды қазақ күресімен. Білгеніміз бар, соның бәрін артымыздан ерікке жатқан іні бауырларымызға, қарындастарымызға соны білгенімізді үйретіп тәрбиелеп отырдық. Біздің өзімізде 150-ге жуық бала, осы Абай ауданы бойынша 150-ге жуық бала қазақ күресімен айналысады. Біздің Абай ауданының спорт мектебінде 11 түрлі спорт түрі бар, соның бірі қазақ күресі, біз дзюдомен де дайындаймыз балаларды. Бала жақсы, енді ішінде айтады ғой, биеден алада туады, құлада туады деп. Сондықтан да жақсы да бар, жаман да бар, барлығын бірақ бір биік шыңға шығарсақ деген үміттеміз. Енді қалай айтсам болады, осы спорт жолында мен 13 жыл болды деп тұрмын ғой, Абай аудан бергені көп. Ағайым бар, мен осында алғаш тренерім. Сол кісілердің берген нәрсені мен басқа барып, басқа жаққа үйретпей, осы Абай ауданының спорт мектебіне бергім келеді, осы өзім үйренген нәрселерімді. Жаттығуларда болдық, сонда үйренген нәрселерімді осы артымызда ерке жатқан іні бауырларға үйрету парыз деп санаймын өзім. Аудан халқы қашанда адал еңбегімен, ұйымшылдығымен, бірлігімен көзге түскен. Олар тарихи мекенінің әрбір мұрасына жауапкершілікпен қарайды, қорғайды, мақтан етеді. Бүгінгі күн ертең тарих екенін естен шығармайды. Абай ауданы туралы және келген кезде көбінесе әсіресе мына туристерге айтатын сөздеріміз бар. Көбі сұрайды, және өндіріс бар ма деген сұрайды. Өндіріс бар ма деген кезде бізде өлең өніп жатыр деп айтамыз. Бізде жаңағы халық 100% қазақ тілді. Қазақы ауыл жаңағы айналысатын шаруашылығы, мал шаруашылығы ден қойған соған. Қазір көшедегі қайсы бір баласын тоқтатып сұрасаңыз, Абайдың екі ауыз өлеңін жатқа оқитын, былайша айтатын болсақ та, былайша айтатын болсақ, қазақтың нағыз қаймағы осы жерде айтуға болады. Өйткені мінез де, руханият та, өнер де, өлең де міне дәл осы Абай жерінде, өз елінде. Менің ауданым осындай. Халқы да өнерге бейім, өнерді жоғары бағалайтын, әсіресе мына қанат қаққан жас дарын иелерін іздеп оқитын, бізде мына шығармашылыққа көп ден қояды. Кез келген шаңырақта, кез келген үйде қазір ата-аналар сол балалары өнерден алшақтамасын, білімнен алшақтамасын деген мақсаттарды алдына қояды. Сол себепті халқында айтуға болады, ерекше жаңағы ден қоятын сондай халық деп. Абай аудан енді атамыздың атында туып өскен жері, осырада жүрген Абай атамыздың атында болғандықтан енді мемлекет тарапынан әртүрлі жақсы қолдаулар көріп жатыр. Ауданымызға енді бір кісідей экономикалық дамуына үлес қосып жатырмыз деген ойдамыз. Ауданымызбен мақтанамыз әрине. Ауыл жан-жақты дамып көркейіп жатыр, енді ауылға көп мөлшерде қаражатта бөлініп жатыр ғой, өздеріңіз білесіздер. Жаңадан саябақтар, ауыл халқына және қолайлы қып жасалынып жатыр, интернеттер тартылып жатыр, түпкі шалғайтын орналасқан ауылдарға. Және әртүрлі өзіміздің ауылға айта кетсек, және биыл мемлекеттік бағдарламамен қаражат бөлініп, спорт модулі салынып жатыр Көкбай ауылына. Ауылымыздың халқы енді жақсы, өзімнің бала кезімнен бастап өскеннен бастап енді әрбір адамды танимын десем артық айтпаймын. Мен ауылымда ұлы Абай атамыз, Шәкәрім, Мұхтар бабаларымыз дүниеге келген киелі жер десем де болады. Міржақып Дулатұлының сөзі бар ғой, Абай өлген күннен қаншалықты алыстасақ, біз оның рухына соншалықты жақындай береміз деп. Абай мен Шәкәрім әлі қаншама зерттеуді, зерделеуді, оған терең үңілуді қажет етеді. Сол ретте мына жас буын өкілдері бізде жаңағы толағай еңбектер ету керек біз деп есептейміз. Ауылдарды дамыту енді үлкен кісілеріміз айтып жатыр ғой, ауыл ел бесігі деп. Енді ауыл дамыса республикамыз жаңағы дамиды деген ойдамыз. Енді ауылдан басталады ғой барлық нәрсе. Ауылымыз дамыса келешекте жаңағы республикамызда дамып жақсы алдағы қатарлыққа шығады деген ойдамыз.
Ya, tarihin aktarsanız da, adibiyetin parahtasanız da, olalardın mekeni ruhaniyatımen kundu. Olu dalanın koynağında əli kanşa sır bar, jazılmağan jır bar. Oğan uaqıt töreşi. Al bizdin Abay jerindegi saparımız osmen tämam. Meniñ audanım xabarın tağı bir kutlu mekin kütüp tür.